14 жасында өлген жас өспірімге несие жаптырып көлік жөндеткен. Алматы облысында көз жұмған 14 жастағы Айболаттың туыстары оқушының өліміне әлімжеттік себеп болды дейді. Қара жамылған отбасы, ұлымызды жоғары сыныптың оқушылары мен студенттер соққыға жықты дейді. Себебі, ауылдың сотқарлары өзінен жасы кіші балалардан үнемі ақша жинап күш көрсетеді дейді марқұмның жақындары. Іш құрылысына зақым келген 9 сыныптың оқушысы 3 күн бұрын ауруханада бақылық болған. Қайғылы оқиғадан кейін қылмыстық іс қозғалып, сот медициналық сараптама тағайындалған. Ауруханада көз жұмған 14 жастағы Айболатты туыстары 16 наурызда жер қойнауына тапсырды. Бұл қаза біртұтас әулетке ауыр соққы болды дейді. Қара жамылған отбасы қайғылы оқиғаға әлімжеттік себеп болғанын айтады. Үйге 10:30-11 кезінде келді. Келді де құсты. Құсқан соң жедел жәрдем шақырдым. Міне, балаңызды көріңіз. Ішектері жарылып іріңдеп кеткен. Ішін қатты соққан. Қан ұйып қалған деді. Балам сап-сау жүрген. Осындай болады деп ойламадым дейді марқұмның анасы Сайра Тұғыбай. Айболаттың телефон қарап шыққан жақындары ауылдың сотқарлары өзінен жасы кіші балаларды бопсалап, үнемі ақша жинайтынын біліпті. Айболатқа қатарластар жіберген аудио хабарламалардан байқағанымыз, 9 сыныптың оқушылары үлкендердің тапсырмасын бұлжытпай орындайтын көрінеді. Айболаттың ағалары ініміз таяқ жеп, ауыр жарақаттан бақилық болғанына сенімдіміз дейді. Бірақ әлі ешкімнің қамауға алынбауы көңілге күдік ұялатыпты. Марқұм болған Айболаттың телефонынан жоғары сынып оқушыларының ақша сұраған, қанша сұраған, не үшін сұрағанына дейін жазылған. Біреудің каспиратын жауап берген, біреудің машинасын жөндеуге алған, біреуге кальян әкеп берген. Бірақ Еңбекші қазақ ауданы полиция бөлімінің іс-әрекеті түсініксіз. Тергеудің әділ жүргізілуін сұраймыз. Талап етеміз дейді Айболаттың ағасы Талғат Нұрман. Осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүргізілуде. Полиция мәйітті тексеру барысында марқұмның денесінен зорлық-зомбылықтың белгілері табылмағанын жеткізді. Баланың өліміне нақты не себеп болғанын сот медициналық сараптама қорытындысынан кейін белгілі болады. Ал қайғыдан қан жұтқан отбасы тергеу әділ жүргізіліп, кінәлілер тиісті жазасын алуын талап етеді. Құрметті көрермен, бұл жағдай бармақ басты көз қысты дегенге келетін сияқты. Ауыл шпаналарының тамыр таныстары жағдайды реттеу үшін құзырлы органдарға пара беріп, кінәлілерді ұстамай отырғанға ұқсайды. Айдан анық зорлық белгілерін жоққа шығару барып тұрған арсыздық емес пе? Сіздер не дейсіздер?